Қасиетті Сыр ана деген өлең оқып берейік. Бекарыс Шойбеков айтады ғой, Сырдария Сырдың жеріне дейін Сырдария болып ағады, содан әрі қарай Жырдария болып ағады дейді. Сол қасиетті Сыр ана деген бір өлеңді оқып берейін. Абыз бабасы түнерген, аңыз даласы бұйра да бұйра құмерген. 101 жыраудың сынығы қалған дүрелден шежіре тұнған Сыр ана сенің төсіңнен таудай батырлар әруақтанып күш алып Тұрмағамбеттер жыр емген. Тереңге тартқан тамыры, сыйынары да, ұйығаны да тәңірі, запыран құсып заманда қалған зар үні, өлі тасына тірі тарихын таңбалап жырланып жатыр қасиет қонған қара жер, нұрланып жатыр әруақтардың қабірі. Күмбір де күмбір күйақты, тұлпары дүлдүл, сұңқары ұшқан қияқты, ұлына намыс қызына беріп ұятты, өлермен болған өр кеуделерін оққа жап есілдің бойын ен жайлап алған көп қазақ, ақ мешітін сағынатын сияқты. Құдайдың халық егізі, Құдайдан ғана фәнидің бұлақ негізі, көзсіз батырдың, сөзсіз ақынның көбізі, том-том тарихын парақтап, бетбақ даладан күңіренеді адақтап, Қорқыттың кейде қобызы. Сөзімнен кетсе тайып мән, жыртығын жамап, жүдеу жырымды байытқам, жарамды жалап, бодан дертімнен айыққам, қалың жұртым ау қабырған қаусап түңілме, жоғалтқандарым оралатындай түбінде ботпанып кеткен ғайыптан. 18 мың ғаламат, туған топырағыңа татымай деген обалақ, көшпелі жұрттан көне заманға салауат, ит болып тусам ит аяғындамын көп елдің, ер болып тусам ел кегін қуып өлермін, Аллаға бәрі аманат. Демеңдер мені дүбәрі, бабамнан қалған ата жұртым ғой бұл ара, әр төбесінде жәдігер қалған мұраға, топырағында тәңір ұлдары туылып, атырабында ұялап жатқан ұлылық. Қасиетті ғой Сыр ана, қасиетті ғой Сыр ана.